Ақштағы ағы үй алдында мыңдаған адамның қатысуымен Израильге қарсы наразылық шеру өтті. Жиналғандар биліктен Израиль әскерінің Газа секторындағы әскери операциясының қолдауын тоқтатуды талап етті. Айта кетейік, Конгресс Сенаты Израиль әуе қорғанысы жүйесін қаржыландыруға 225 миллион доллар бөлуді жөндегі заң жобасын бірауыздан қабылдаған болатын. Аталған қаржы ақыштың 2015 жылғы әскери бюджеті аясында беріледі деп күтілуде. Бұған дейін ақыш Тель-Авивке темір күмбез бағдарламасын жүзеге асыру үшін 1 миллиард доллардан астам қаржыны бөлген болатын. Ақыштың бұл әрекеті елдің әрбір тұрғыны бұл соғысты қолдайды деген пиғыл туғызып отыр. Себебі біздің қаражат бейбіт тұрғындарды қырып жатқан Израиль әскерін қаржыландыруға кетеді. Бұл бізді қатты қапаландырады. Дегенмен билік біздің талабымызбен санасып, соғысты тоқтату үшін қолдан келген амалдың бәрін жасайды деп үміттенеміз.